Короче, топовый нычкалар көрсететін боламын бұл видеороликта. Бұл топовый нычка, к сожалению, үшеу ақ. Бұл нычкамен сіздер мастерді точно апнуть етулеріңіз мүмкін. Зона келмесе, яғни сіз мастерді апнуть ете аласыз. Бұл нычкаларға керемет кіре аламыз барлығымыз, ол оп оңай кіруге болады. Ол нычкалар особенно мен істеген өзім, так что қиналмай айта аламын, ол нычкалар реально күшті. Мен олармен даже иногда апал мастера. Бұл нычкаларды мен сіздерге қазір көрсетемін. Бірінші нычка бізде мына жерде, осы жерде бірінші нычка. Біз мына жерге келеміз, мына су ағатын жаққа, сосын мына жерге тұрып аламыз. Сосын сізді ешқашан ешкім байқамайды. Екінші нычка мына жерде, жаттап алыңыз. Мына көк үйге кіреміз да, мына жерге секіріп, төбе жаққа мінеміз. Ол төбе жаққа мінеміз да, біз адамдарды прессовать ете аламыз. Мынау үшінші место. Біз мына жерге келеміз, сосын мына ұшыратын бір бәлеге тұрамыз, яғни лақтырып жіберетінбіз. Соны өйстіп секіріп барып, мыналардың үстіне түсеміз. Атын ұмытып қалдым. Короче, заводқа ұқсайтын біреулер. Мына жерге түсуіміз керек. Точностін өздеріңіз сантиметрін біліп аласыз, точно түсу үшін ше ортасына. Сосын сіз жатасыз да, мына шөптің арасына кіріп аласыз. Бұл шөптің арасында бүкіл раунд отырсаңыз болады, бірақ зона келіп, сізді қысып, өлтіріп тастауы мүмкін. Осы нычка сіздерге ұнады деген ойдамын. Осы нычка сізге полезный болды деп ойлаймын, өйткені мына үш нычка ең күшті нычкалардың бірі. Бірақ рубрика тағы да қаласаңыз, мен тағы да бір рубрика істей аламын, бұл видеороликте көп лайк жиналса. А сендермен бірге мен, Хакер. Бәріңе пока!